Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы Arduino микроконтроллері және оның түрлері. Бүгінгі дәрісте қарастырылатын негізгі сұрақтар. Бірінші, Arduino Uno платасы, Atmega микроконтроллері және Motor Shield платасы. Жалпы алдыңғы дәрістерден білесіздер, Arduino бұл әртүрлі датчиктерді, светодиодтарды, электр қозғалтқыштарын басқаратын, мәліметтерді қабылдайтын және жіберетін арнайы баспа платасынан тұратын кішкентай электрондық құрылғы болып табылады. Құрылғыда өзінің жеке процессоры және жадысы бар. Arduino бұл әртүрлі электрондық құрылғыларды жылдам әрі оңай құруға арналған ашық бастапқы коды бар платформа. Ол әртүрлі датчик арқылы қоршаған ортадан мәліметтер ала алады. Arduino сыртқы құрылғылардың немесе аспаптардың контроллерінде пайдалануға арналған мамандандырылған микропроцессор болып табылады. Atmega деп отырғанымыз, Atmega микроконтроллері Arduino-ның миы болып саналады. Микроконтроллерде әртүрлі жадысы бар микропроцессор бар, ал енді Arduino-ның қолдары болып электрлік шығыстар саналады, яғни шығыстар сәйкесінше аналогты және сандық болып бөлінеді. Осы шығыстарға көптеген әртүрлі перифериялық құрылғылар жалған басқарылады. Arduino-ның процессорына берілген алгоритм бойынша жасаған құрылғыны реттеуге болатын, бағдарламаны жүктеуге болады. Осылайша Arduino арқылы өз ойымыздан, өз қолымыздан саны шексіз бірегей гаджеттер, роботтар, әртүрлі құрылғыларды жасап шығаруымызға болады. Arduino-ның ерекшелігі дәнекерлейтін аспапты қажет етпейді, яғни ол дегеніміз арнайы жалғастырғыш, қосқыш және орамалық арқылы кез келген құрылғыны дәнекерлемей-ақ ыңғайлы түрде жылдам жинақтауға болады. Яғни сондай түрде дайындалған кез келген құрылғыны арнайы өздерінің порттары арқылы жалғап жасауға болады. Arduino-ның тағы бір ерекшелігі Shields деп аталатын кеңейту платаларының болуы. Мұндай платалар Arduino-ның бетіне киіледі және оған қосымша мүмкіндіктер береді. Мысалы, кеңейту платалар ретінде айтатын болсақ, бірінші Ethernet Shields. Бұл жергілікті желіге және интернетке қосылу үшін қажет. Motor Shields. Әртүрлі қуатты қозғалтқыштарды басқару үшін қажет. Сонымен қатар GPS модуль қосуға болады. Ол спутниктен уақытты және орналасу нүктесі жөнінде ақпарат алу үшін және тағы басқа үшін қолданылады. Енді Arduino-ның бірнеше нұсқалары бар. Қолданыста қазіргі таңда өте көп нұсқалары бар. Соның ішіндегі Arduino Uno. Arduino Uno базалық Arduino платформасындағы ең танымал нұсқа болып саналады. Бұл платада Atmega 328 микроконтроллер орналасқан. Ол программаларға арналған 2 килобайт оперативті жады және 32 килобайт флеш жадысы бар. Компьютерге жалғағыш USB порты бар. Сол USB порт қорек көзі болып саналады. Сонымен қатар 14 сандық кіріс-шығыс порты және 6 аналогты порты бар. 4 светодиод. Біреуі қорек көзінің индикаторы, екіншісі L13 портқа қосылады. Үшінші, төртінші RX және TX тізбектелген порт арқылы мәліметтер алмасуға арналған. Сондай-ақ, қайта жүктеуге арналған батырмасы бар. Компьютерге жалғаған кезде арнайы программаторды қажет етпейді. Тағы бір артықшылығы негізгі платаны қосымша плата арқылы жалғап кеңейтуге болады. Яғни басында айтып кеттік, біздер қосымша кеңейтетін платаларды жалғауға болады Arduino-ға. Мына жерде Arduino-ға жалғанатын қосымша электронды құрылғылардың тізбегі көрсетілген, яғни жалғауға болатын. Бұл жерде батырма жалғауға болады, потенциометр, светодиод, LCD экран, мотор, қосымша, әртүрлі датчиктер, яғни осыларды платаға жалғауға болады. Шын мәнісінде Arduino блогы қазіргі компьютердің аналог тақтасының аналогы болып табылады.
яғни ұқсас болып қызметі сол аналық тақшаның қызметіне ұқсас болып келеді. Ол сыртқы құрылғыларға арналған қосқыштарды, сондай-ақ компьютерге қосылу үшін қосқышы бар, сол арқылы микроконтроллерді бағдарламалау жүзеге асырылады. Atmel фирмасының Atmega микроконтроллерін пайдаланудың ең тиімді жағы, бағдарламалау үшін арнайы программатор қолданылмайды. Жаңа электронды құрылғы жасау үшін бар болғаны Arduino тақтасы, кабельдік байланыс және компьютер болса жеткілікті. Atmega микроконтроллерінің түрлері болады. Соның ішінде Atmega 328 микроконтроллері, бұл Arduino Uno платформасының жүрегі болып саналады, яғни осы Uno платформасында қолданылады. Сонымен қатар Atmega 16U2 микроконтроллері бар. Бұл Atmega 328 бен компьютердің USB портының арасындағы байланысты қамтамасыз етеді. Arduino Uno микроконтроллерлерін дербес компьютерге қосқанда виртуалды COM порт анықталады. Яғни қосымша контроллер COM порт ретінде анықталады. 16 Atmega 16U2 микрослобосын енгізу үшін USB COM стандартты драйверін қолданады. Сондықтан сыртқы драйверлерді орнату қажет етілмейді. Енді платада, Arduino Uno платасында қорек көзінің пиндері бар арнайы. Солардың мына жерде түрлері көрсетілген. Win, бірінші Win, сыртқы қорек көзі кернеуі. Егер құрылғыға сыртқы адаптер қосылған болса, онда бұл шығыс арқылы қорек көзін таратуға және тоқты тұтынуға болады. Екінші 5V платаның тұрақтандырғышынан бұл шығысқа, яғни 5 вольт кернеу келіп түседі. Бұл тұрақтандырғыш Atmega 328 микроконтроллерінің қорек көзін қамтамасыз етеді. Құрылғыны 5 вольт шығыс арқылы қоректендіру ұсынылмайды. 5 вольттан артық бұл жағдайда кернеу тұрақтандырғыш қолданылмайды, яғни плата істен шығады. Келесі 3.3V платаның тұрақтандырғышынан 3.3 вольт кернеу қолданады. Шығыстың максималды тоғы 50 миллиампер. Одан кейін GND бұл жерлендіруге арналған шығыс порты болып саналады. Заземление дейді орысша айтқанда. Кіріс шығыс порттары. Біздер айтып кеттік, кіріс шығыс порттары сандық және аналогтық деп бөлінеді. Сандық кіріс шығыс порттары ол 0-ден 13-ке дейінгі пиндер. Біріншісінің бірдің логикалық деңгейі 5 вольт, 0-дікі 0 вольт. Шығыстың максималды тоғы 40 миллиампер. Бұл порттарға резистор жалғанған, қалыпты жағдайда олар өшірілген, бірақ бағдарлама бойынша қосылуы мүмкін, яғни бағдарлама арқылы қосу ажырату жұмыстарын жүргізе аламыз. Ендік импульс модуляциясы 3-ші, 5-ші, 6-ші, 9, 10 және 11-ші пиндер 8 биттік аналогты мәндерді ендік импульс модуляциясы сигнал түрінде көрсетуін рұқсат етеді. Аналогты сандық түрлендіргіш A0, A5 пиндері 6 аналогты кірістер болып саналады. Бұлардың әр қайсысы аналогтық кернеуді санның 10 биттік мағынасы түрінде көрсете алады. TVI, I2C, бұл SDA және SCL пиндері периферия мен екі сым арқылы синхронды түрде ақпарат алмасу. Мұнымен жұмыс жасау үшін вайер кітапханасын пайдалану қажет. Одан кейін 13 SCK пиндері. Бұл пиндер арқылы SPI интерфейсі бойынша байланыс жүзеге асады. Мұнымен жұмыс жасау үшін SPI кітапханасын пайдалану керек. Келесі UART 0RX және 1TX. Бұл шығыстар сәйкесінше Atmega 16U2 микроконтроллерінің шығыстарымен жалғанған. USB UART түрленуін орындайды. Arduino платасының компьютермен немесе басқа да құрылғылармен байланысы үшін қолданылады.
Arduino платасында сонымен қатар бірнеше жалғағыштар болады. Мысалы, USB Type-B жалғағышы. USB Type-B жалғағышы Arduino Uno платасын компьютер көмегімен жазуға, яғни прошивкаға арналған. Екінші, сыртқы қорек көзіне арналған жалғағыш. Бұл жалғағыш қорек көзі 7 вольттен 12 вольтке дейін қосуға арналған жалғағыш. Сонымен қатар Atmega 328 микроконтроллеріне арналған ICSP жалғағышы бар. ICSP жалғағышы Atmega микроконтроллерін ішкі сұлбалық бағдарламалауға арналған. SPI кітапханасын пайдалану арқылы шығыстар кеңейту платасы мен SPI интерфейсі бойынша байланыс орын алады. Motor Shield платасы. Motor Shield платасы Arduino-ға арналған кеңейту платасы болып саналады. Бұл 4 каналы бар, тұрақты ток қозғалтқышының айналу бағытын басқаратын, реттейтін плата. Arduino-да орналасқан микроконтроллер өзінің сандық шығыстарындағы үлкен жүктемені басқара алмайды. Сондықтан микроконтроллердегі максималды мүмкін болатын шығыс тоғы 40 мА. Сондықтан үлкен жүктемені басқару үшін арнайыланған құрылғы қолданылады. Осындай құрылғыға біз Motor Shield жатқызамыз. Ол кернеуі 5-тен 24 вольтқа дейін және каналдағы максималды тоғы 2 амперге дейін жұмыс жасайды. Мына жерде Motor Shield платасының негізгі элементтері көрсетілген. Бұл бізде микросылба, 5 пині бар жалғағыш, ығыс өрегистері, серво жетек қосылатын жалғағыш, джампердің тұйықталу қорек көзі, сыртқы қорек көзі, қалпына келтіру түймесі және қосылу индикаторы. Motor Shield бұл плата бір мезетте Arduino-ға 4 коллекторлы тұрақты ток қозғалтқыштарын немесе 2 биполярлы адаптаушы қозғалтқыштарды қосуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ платада 2 серво жетектерді қосуға мүмкіндік беретін жалғағыштар бар. Arduino-ға жалғанғаннан кейін Motor Shield-пен жұмыс жасау үшін ifmotor.h кітапханасы қажет болады. Бүгін біз жалпы Arduino Uno микроконтроллер туралы және оның қосымша құрылғылар туралы айттық. Бұл микроконтроллерге көптеген қосымша элементтерді жалғауға болатындығын көрдіңіздер. Жалпы қалай жалғанатындығы жөнінде қосымша ақпараттарды өздеріңіз әдебиеттерден қарап алсаңыздар болады. Дәрісіміз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет.